Қалібек Қуанышбаев атындағы қазақ драма театры 30-шы маусымын Абай қойылымымен ашты. Сондай-ақ 30 жылдық тарихы бар театр жаңа маусымда жаңа ғимаратқа көшті. Я солай деймін. Елден шыққан бұзақымен де ендігі бар таптанды. Еркін! Қос қуаныштың қатар келуін шығармашылық ұжым қайырымдылықпен ұштастырған. Яғни зейнеткерлер мен көп балалы аналар, мүмкіндігі шектеулі жандар 3 күн бойы болатын қойылымды тегін тамашалайды. Айта кетейік, Қалібек Қуанышбаев театрында бүгін және ертең Абай трагедиясының жаңа нұсқасы сахналанады.